Сәлеметсің бе, қымбатты оқушым. Бүгінгі түсіндіретін сабағым 78-ші сабақ. 3 санына көбейту және бөлу кестесін құрастыру дейді. 3 санына көбейту бөлу кестесін құрастыруды үйренемін. 3-3-тен сана. 3 бала, 6, 9 қосып жатырмын, я? 12, 15 бала, я? Яғни 3-3-тен санаған кезде қанша топ? 3-тен 1 топ, 2 топ, 3 топ, 4 топ, 5 топ. 1 топта 3 бала, 2 топта 6 бала, 3 топта 9 бала, 4 топта 12, 5 топта 15 болады екен. Айсылудың әр секіргенде 3 бірлік бар. 2, 3 секірген неше бірлік бар? 1 секіргенде 3-еу, 2 секірсе 6-ау, 3 секірсе 9, 4 секірсе 12 солай кете береді. Енді 3-ті 3-ке көбейту дегеніміз 3-ті 2-ге көбейтіп, тағы да бір 3-ті қосу. Яғни 3-ті 2-ге көбейту дегеніміз 3-ке 3-ті қосу. Сонда 6 болады, я? Ал 3-ті 3-ке көбейту дегеніміз 3-ті 2 рет қосып, және тағы да 1 рет қосу. Яғни мына жер 6, 6-ға 3-ті қосса 9 болады. Одан кейін бір нандай қулық бар, қарайықшы. 3-ті 1-ге, яғни 3-ті 1-ақ рет өзің ғана алсақ, ол 3 болады. Енді өзіңнің жай дәптерің артындағы көбейту кестесіне қарай қойшы. 3-ті 2-ге көбейтсе 6 болады, 3-ке көбейтсе 9, 3-ті 4-ке көбейтсе 12, 3-ті 5-ке көбейт, 5 рет қосса, яғни 15, 3-ті 6-ға көбейтсе, яғни 6 рет қосса 18, 3-ті 7 рет қосса 21, 3-ті 8 рет қосса 24, 3-ті 9-ға көбейтсе 27, 3-ті 10-ға көбейтсе бұл болады 30. Яғни қараймыз, 3 қосып жатыр, 3-ке 3-ті қоссам 6, тағы да 3 қоссам 9, 12, 3 қосып кете береміз. Түсінді ме? Жаттаған кезде міне осы. Келесі сабақтарда 4-тің, 5-тің көбейту кестесіне 4 қосып кете береміз, 5 қосып кете береміз. Сонда бізге көбейту кестесін жаттау оңай болады. 12-ден кейін 15, мына жер 15 болады. 15-ті 3-ке бөлсе 5, 15-ті 5-ке бөлсе 3 болады. 3-ті 9-ға көбейтсем 27, 9 жердегі 3, 27 көбейтудің орнын ауыстырған, көбейткіштердің орнын ауыстырғанмен көбейтінің мәні өзгермейді. Сонда жерде 27-ні 3-ке бөлсем 9, 27-ні 9-ға бөлсем 3 болады екен. Келесі, сырым эстафеталық жарыста әр жүгірген сайын 3 топтан әкеледі. Ол 4, 5, 6, 9 рет жүгірсе, онда неше? 1 рет жүгіріп барып келсе 3 топ алып келеді екен. 4 рет жүгіріп барып келсе қараймыз. Бір барғанда 3 топ, екінші барғанда 3 топ, үшіншісінде тағы да, төртіншісінде тағы да. Яғни біз не істейді екенбіз? Бұл жерде 3-тен 4 рет алып келсе ол 12 болады екен. Енді 3-ті 4-ке көбейтсек 12 доба келеді екен. Ол 5 рет жүгіріп барып келсе 15 доба келеді екен. Ол 6 рет жүгіріп барып келсе 18 доба келеді екен. Егер ол 9 рет жүгіріп барып келсе, онда 27 доп алып келеді екен. Но, енді әсінде, енді 12, 18, 19, 15 доп әр себетке 3-тен салатын болса, қанша себет қажет? Бұл жерде не істейміз? Бөлеміз. 12, 18, 9, 15. Так, 12, 18, 9, 15. Осынша доптарды әр себетке, әр корзинаға 3 доптан бөліп салатын болсақ, қанша корзина бізге қажет болады? 12-ні 3-ке бөлсе 4, 18-ді 3-ке бөлсе, міне мына жерде 12-ні 3-ке бөлсе 4, 15-ті 3-ке бөлсе 5, 18-ді 3-ке бөлсе 6, 27-ні 3-ке бөлсе 9, ал 9-ді 3-ке бөлсе 3 болады, 5. Демек мына жерде қанша? Біріншісінде 12 допқа 4 себет қажет екен. Мына жерде 6 себет, 9 допқа 3 себет қажет, 15 допқа 5 себет қажет болады екен. Ал 3 рет әрқайсында 3 топтан 4 рет барып келсе 12 доп алып келеді. 15 рет, 5 рет барса 15 доп, 6 рет барса 18 доп, 9 рет барса 27 доп алып келеді екен. Енді салыстыр дейді. 3-ті 9-ға көбейтсем 27, 5-ті болмаса ойша салыстыруға да болады. 3-ті 9 рет қосқан көп пе, 5 рет қосқан көп пе? Әрине 9 рет қосқан. 3-ті 2 рет қосқан көп пе, 4 рет қосқан көп пе? 4 рет қосқан. Онда, мына жерде шатастым. 3-ті 8-ге көбейтемін, ол 24 болады. Енді әрбір сабақта көбейту кестесін міндетті түрде жаттап отырғанымыз абзал. 15, мына жер 16, демек мынау болады. 5-ті 2-ге көбейтсем 10, 3-ті 7-ге көбейтсем 21. Міндетті түрде көбейту кестесін жаттаймыз енді.
Мынжер болады 18 үлкен. Келесі суреттер бойынша теңдіктер және теңсіздіктер құрастыр. Бірінші суреттегі гертастарды немесе көкөністерді пайдаланып, екінші суреттегі таразы табақтарын қалай теңестіруге болады дейді. Мына жерде қанша орам жапырақ, я капуста. 3 капуста 2 килограмнан және 1 килограмм кіртасы бар, я. Сонда қанша барлығы 7 килограмм бар. Ал мына жерде 2 килограмнан 2 ас қабақ және 3 кіртасы бар, я. Сонда не болады бізде? 2 килограмнан 3-еу қосылған 1 тең болады. 2 килограмнан 2-еу қосылған қанша? 1 килограмнан 3-еу болмаса 3 дей салсақ болады, я. Енді мына жерде не болады? 8 килограмм қарбызға 3 килограмм гыртасын қосамыз. 3 2 килограмнан 3-еу бар. Сонда қанша? Мынау 11 үлкен болады, я. Енді таразы табақтарын, көкөністерді пайдаланып, екінші суреттегі таразы табақтарын қалай теңестіруге болады дейді. Бірінші суреттегі гыртастарды немесе көкөністерді пайдаланып, мынаны теңестіруіміз керек. Демек, теңестіру үшін қанша? Мына жерде 11, мына жерде 6, я. Біз не салуымыз керек мына жерге тағы да? 11-ден 6-ны азайтсақ 5 болады ғой, я. Сонда 5 килограмм қажет тағы да, екеуі сонда теңесу керек. Мына жер сонда 11 килограмм бар, барлығы 11 килограмм. А мына жерде 6 ғана килограмм болып тұр. Біз тағы да мына жерге не салсақ болады? Плюс тағы да 2 капуста, 2 орам жапырақ саламыз. 2 орам жапырақ және не салады екенбіз? 2 орам жапырақ салсақ, ол бізде не болады? 2 көбейтілген 2 4 килограмм болады. 4 килограмм болады. Сонда 6-ға 4-ті қоссам 10 килограмм болады. Одан кейін бізге тағы да 1 килограмм плюс 1 қанша керек екен? 1 кіртас керек екен. Түсінді ме? Міне осылай теңестірсек болады екен. Енді келесі тапсырмада. А жоқ, осымен бізде барлық тапсырмалар аяқталған екен бұл сабақ.